Каспий теңізінің жағалауында түп төркінін төрге отырғызған Маңғыстау атты этнографиялық фестиваль өтіп жатыр. Жыршылық өнердің белгілі өкілдері мұрын және сүгір жыраулардың мерейтойына орай еліміздің түкпір-түкпірінен жыршы күйшілер мен ақындар жиналып бақ сынасуда. Ал қариялар бата беруден сайысқа түсті. Жағалаудағы фестиваль көрігін Шұбат мерекесі қыздыра түсті. Түпқараған ауданына қарасты Таушық ауылының тұрғыны Хадиша Құлшықова шұбат әзірлеудің хас шебері. Шұбат баптауды ол анасынан үйренген. Осы кәсіпті дамыту үшін Хадиша бірнеше жыл бұрын мемлекеттің қолдауымен түйе шаруашылығын құрады. Бүгінде кәсіпкердің шұбатына сұраныс жоғары. Ол бүгінгі байқауға нармаяның шұбаты мен түйе сүтінің бірнеше өнімін әкелген. Мынау сарысу, бұл түйенің сүтіне сайырдың ірімшігінің мына ірімшіктің астында қалған қой сары суын қосқанда сары су деген балғаймақтың бір түрі шығады. Мынау да бұл да құрттың бір түрі, мынау да сол секер салынған құрттар. Ал мынау болса, бұл балғаймақ кәдімгі. Секер тәтті балғаймақ. Бәрі кәдімгіше балаға от жағылып, бұрынғыша қазанға пісірілген. Ал газға қазіргі заманда қайнатылса, бұлар мынандай болып шықпайды да, созылып, бұлар жасалынбайды. Шұбат фестиваліне 20-ға жол шаруашылық қатысып, түрлі технологиямен әзірленген бал татитын өнімдерін көпшілікке ұсынды. Мәселен, Қызылсай ауылынан келген кәсіпкер аруана шұбатын қойдың қарны мен бүйініне сақтау арқылы дайындаған. Фестиваль мақсаты талай дертке шипа болар шұбатты ұлттық бренд ретінде насихаттау, дейді ұйымдастырушылар. Ең дәмді шұбат пен түйе сүті өнімдері көпшіліктің дауыс беруімен анықталды. Этнография күндері аясында сондай-ақ ұлттық өнердің бірнеше түрінен түрлі байқаулар өткізілді. Жұрайлардың байқауы, мынау Сыпырадан басталады. Жыршылық өнерді дәріптеген сүгір жырауының 120 жылдығына және бұрын жыраудың 155 жылдығына арналды. Аймақтық байқауға мынау Қызылорда облысынан, Атырау облысынан, Орал облысынан және біздің жергілікті жыршылардан 12 жыршы қатысты. Мерекеге жиналған жұртшылық үшін де түрлі сайыстар ұйымдастырылды. Қариялар бата беруден бақ сынасса, жастар шұбат туралы мақал мәтел айтудан жарысты. Ал көл тауысарлар сайысы той көрігін қыздыра түсті. 3 литр шұбатты бірінші болып тауысқан адам жеңіске жетті. Гүлмира Әбішева, Саламат Бекбаев, Ақтаудан.